шығарылым демеушісі OneXBet. Үлкен коэффициенттер мен жылдам төлемдер. Төмендегі сілтеме бойынша өтіп, КБА промокодын тіркесеңіз 100% 45 000 теңге бонус аласыздар. Қапы қалмаңыздар. Қазақстандық боксшы Али Балоев, ресейлік былғары қолғап шебері Евгений Тищенконы жекпе-жекке шақырды. Қыркүйек айында Али Балоев Қазақстанда өтетін бокс кешінің басты жекпе-жегінде жұдырықтасады. Қашан және қай қалада өтетінін жақын уақытта хабарлаймыз. Бәсеке чемпиондық белбеу үшін тігіледі. Қарсылас қарынды болады деп мәлімдеді МТК Global Қазақстан промоутерлік компаниясы. Бұған дейін Али Балоев ресейлік боксшы Евгений Тищенконы жекпе-жекке шақырған болатын. Тищенко қазақ жанкүйерлеріне жақын таныс. 2016 жылы өткен Олимпиада ойындарының финалында қазақстандық боксшы Василий Левит Евгений Тищенкоға төрешілердің даулы шешімімен есе жіберген болатын. Айта кетейік, Али Балоев соңғы жекпе-жегін 6 шілде күні Нұр-Сұлтан қаласында өткізген бокс кешінде Хэмилтон Вентурамен жұдырықтасып, төрешілердің бірыңғай шешімімен жеңіске жетті. WBC Азия және NBA Интерконтинентал чемпиондық белбеулерінің иегері қазақстандық боксшы Бабыржан Момыновтың кезекті жекпе-жегінде қарсыласы белгілі болды. Ақштың Корона қаласында 23 тамыз күні өтетін бокс кешінде Бабыржан пуэрторикалық Хавьер Флораспен жұдырықтасады. 33 жастағы боксшы 16 жекпе-жегінің тек 2-інде ғана жеңіліс тапқан. Жекпе-жек 8 раундқа жоспарланып отыр. Айта кетейік, Бабыржан Момынов соңғы жекпе-жегін 23 наурыз күні өткізді. 8 раундқа жоспарланған жекпе-жекте қарсылас америкалық Джонатан Стилді 6-шы раундта нокаутқа түсірді. Ал қазақстандық боксшы Нұрсұлтан Жаңабаев Сидней қаласында 2-1 чемпиондық белбеу үшін жұдырықтасатын болды. Бірінші орта салмақта WBC Азия чемпиондық белбеуінің иегері Нұрсұлтан Жаңабаев 14 тамыз күні Сиднейде жергілікті боксшы Стив Гагомен жұдырықтасады. 30 жастағы боксшы бұған дейін 11 жекпе-жек өткізіп, оның барлығында жеңіске жеткен. Екі боксшы WBO Oriental және IBF Pan Pacific аймақтық белбеулер үшін сынға түсетін болады. Аталмыш кеште WBO Global, WBC Азия, WBA Интерконтинентал чемпиондық белбеулерінің иегері Айдос Ербосынұлы жергілікті боксшы Рокки Джеркичпен қолғап түйістіреді. Айта кетейік, Нұрсұлтан Жаңабаев Алматыда өткен бокс кешінде венесуэлалық қарсыласы Иван Матутені нокаутпен жеңген еді. Ал футболдан Қазақстан құрамасы мен Қайраттың капитаны Бауыржан Исламхан мансабын шет елде жалғастыруы мүмкін. 26 жастағы футболшы осы қыста Қайратпен келісімшартының мерзімі аяқталысымен Болгарияның көшбасшысы Лудогорецке ауысуы мүмкін. Разград қаласының командасы соңғы 8 жыл бойы чемпион атанып келген. Сондай-ақ 2 мәрте Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінде 3 рет Еуропа Лигасының плей-оффсында бақ сынаған. Бауыржан Исламхан Қайраттың сапында 2014 жылдан бері ойнап келеді. Осыған дейін Тараз, Астана және ресейлік Кубань командаларында доп тепкен. Бейне материал ұнаған болса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ұнамаса, дизлайк басыңыздар. Пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.